Бол, бәрекелді. Міне, апа, айналайын, апа, айтқаныңыз келсін, бәрекелді. Қалайсыңдар, жағдайлар? Анам дауысын шығарсай. А, бәрекелді. Қалайсыңдар, жағдайлар? Микрофон дауысын шығаршы. Ербол, Ербол ішті мына дейді, молодец. Дауысын шығарып берші. Жоқ, жақындат. Жоқ, жалғанып тұр. Жоқ, анам өзін айтшы, дауысын шығаршы. Ой, Нұрай. Ай, молодец. Дауысын шығып қойған. Бәрекелді, бәрекелді. О, міне, менің қыздарым келіп жатыр, міне. Е, шөберелерім, Папа, шөберелерім келіп жатыр. папа, жақындатпай тұр, жақындатпай тұр. Мына ұстайын, мына енді балдар енді қалай. Мына кім баласы мынау? Мына бөтен ғой что-то. Мына бөтен бала жүр мына жақта, бөтен бала адасып кетті мына бала. Кім баласы? А, сіздің балаңыз ба? Аты кім? Байбатыр, ой, молодец, Байбатыр. Сен де мына Байбатыр. Мына камераға түсіп жатсың, мына ертең үйде көресің. Ой, Байбатыр, аяғы жоқ, құттықтап дейді ғой сен, мына айтады, молодец. Міне, ал, давай, кім өнерден бастаймыз? Так, өзіңнен бастаймыз қазір. А? Вот. Онда, мына, кішкене бастаймыз. Это болса. Мен камераға түсемін ғой. Ал, ал, бәрекелді. О, міне, енді дауысы әдемі шығып жатыр, міне. Ал, Ербол. Кімнен бастаймыз, так, кімнен? Дайын емессің. Нұрас, давай. Мен дайын емеспін. Най, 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 най. Ау, деп қоясың енді, молодец, міне. Осылай, міне, жылда осылай Аяз ата неожиданно келіп қалады осылай, түсіндіңіздер ғой. Мына жаңа жылмен құттықтап, мына жаңа жыл құтты болсын, ескі жылда есіркеп, жаңа жылда жарылқап, аман есен күліп ойнап жүре берейік. Осы апаларымыздың, әжелеріміздің жолын берсін, міне, бәрекелді. Міне, мен, міне, қазір жасым 500-ге келді. Мына апам немерем, мына сендер шөберемсіңдер, шөберем. Ана кішкентай шөпшек деп қойды, шөпшек. Е, айналайын, бәрекелді, аман бола беріңіз. Қандай өнер бар? Шанаға мініп кетеміз ба бәріміз онда? Мінесің ба сен де шанаға? Қандай өнер бар? Сағын бол, сағын, қош. Е, мынау не дейді? Өлең айтамын дейді ғой. Бол, айт, айт. Айтсын, айтсын, айтсын. Айт, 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 айт. Айт, айт, айт. Айт, айт, айт. Ой, ана қойлар қайтады ше. Айт, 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 айт. Ұстап тұр, айта бер. Айт, айт. Тойда, тойханада айта Иә, берсін. соны айтамыз. Тақпақ айтып берейін. Тақпақ айта берші. Тойханада айта берші, тойханада. Аяз ата келіп тұр. Ай, Бізге сәлем беріп тұр. Аяз ата қандайсың? 90-дағы шалдайсың. Өтірік сақал киіп алып, қалаларды алдайсың. Е, мынау өтірік. Е, өтірік емес мынау. Шын, е, мынау өтірік емес мынау. Ей, жаным. Бар ма? Е, ондай тақпақ бар екен, оказывается. Ондай айтқан балдарға мен подарок бермеймін. Жоқ. Қалай беремін подарок? Е, керемет жігіт бұл, симпатичный молодец. Аман болсын. Құдай қаласа, 100 жасқа. Немере шөбере бола берейік, бәрекелді. Ал енді билейік енді. Бар ма? О, музыка. Ал, ал, жақсы, жақсы бір музыка. Ерекеңнің Давай, қой, қой. Мына жерге тұрсаңыздаршы. Мына ерекеңнің бар ғой, мына балалардың қызы болған ғой, мына ше. Аппақ аттар, жапалақтар. Аппақ, аппақ жапалақтап, қар жауады тым аспан, қалың орман Қар жауған, майлайды түнгі аспан. Ей! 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 Молодец, егер мына айтады, сыйлықты ане қалады. Е, айналайын, әкел. Ай, молодец, міне. Е, тағы бір жаттамайсың сен. Әкел, әкел. Қойшы. О, мынау, Тағы мынау, білесің ба? Мынау, мынау, шай ішесің. Аяз ата, Аяз ата. Ай, міне, бір жаттау айтады екен. Тағы айтшы, айтшы. Айт, давай. Торғаймын, торғаймын, тоқтарда тоқаймын, шетелден ана қорғаймын. Ой, молодец, молодец, молодец. Қандай кер, міне. Молодец, молодец. Андай несі бұл қазір? Ей, молодец. Подаркның бәрін сен аласың. Е. Молодец, айналайындар, алтындар. Біз енді билейміз енді. Ал. Ай, молодец, апамыз бата берді, бата, апам, мына жақсылап. Апа, міне, мына сіздің сыйлығыңыз, апа. Е, айналайын, шай ішесіз жақсылап, міне, ой, ой, міне. Айналайын ападан, тауы болған даладан, далада апа жатам екен, түсіп қапты шанадан. Ой, молодец. Ал, апа, әумин. Өтіп кетті ма? Дастарханымыз мол болсын, көңіліңіз жай болсын, бала шаға көп болсын. Бала шаға көп оқыңдар. Сіз құсап менің жолымды берсін. Мен құсап 12-13 туыңдар. Бала шағаның өмір жасы ұзақ болсын. Не тілесең, тілеуіңді бере берсін. Айналып жассыңдар, менің жасымды берсін. Міне, бір не дейді, бір не болып отыр менде, ол тілім келмей жатыр. Ақ қарасын, қызыл Әумин, қарасын, айтқаныңыз. Кеттен бала шағаң көп болсын, өмайың жоқ болсын. Әумин. Құдай асырайды, Алла асырайды. Туа беріңдер жас кезіңде. Әмин. Айналайын, менің жолымды берсін. Ақ қарасын, қызыл сарысын, кетпектеріңіз кең пейіл, бала шағаң көп, үмәйің жоқ, Алладан не сұрасаң, тілеуіңді берсін. Әумин. Аяғымызды. Ерасыл! Вау, Нұрислам! Сәлем! Қалай кетіп жатсыңдар? Керемет па? У, күшті! Біздің аяғымызды қарасай, Раянаға қысылып қалған. Мына жаққа тұрудың орнына аяғымыз мына жаққа қысып қалды. У, жарысайын деп отырады олар әлі. Мына біреу. Міне, Баха. Ағам бар менің. О, Мұхаммед, Баха. Ағам бар менің, алға қарай жетелейтін. Бақыт! Ағам бар менің. Қалайсыңдар, Мұхаммед? Алтындарға тең келмейтін ағам бар Видеоға менің. күшті түсіп жатсыңдар. Ақылшым ағам, қолда барым бөліп Аяғымыз ана жерге ұқсап ілесіп отқан жоқ. саған. Раянаның бұтына қысылып қалған аяғымыз. Әкемдей болған. Мына Раяна жақта қалып кетті ғой бұтымыз. Қорған, ей, ардақты. Өтпейді ол, төрт аяқ, Раяна қысып отыр. Раяна төрт аяқ, біз бір ақ аяқ. Ағам, қолда барым бөліп берген. Ба, қой, тәте, ойбай, мынау не дейді, айналайын ау. Биле деген несі, адам өзі қорқу керек дейсің. Қамқоршым, қорған, ей. Отырып жатыр, бірақ екі адам да, анау отыр ғой, бір адамдар кетті ғой. Екі адам, үш адам отырады екен ғой. Көрсетіп алдаған. Ойбай, апам сырғанапты, апам. Е, апам сырғанапты ғой. Әмір, сен де сырғанап. Бар менің, ешкімге кек сақтамаған ағам бар менің, сыйлып берген хақ тағалам. Ағам бар менің, ақылшым ағам, қолда барым бөліп берген, ілесіп А, саған. кетті Нұрислам. Ізіңнен мен еріп келем. Нұрислам кетті. Қамқоршым, қорған, ей.